Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігі Жамбыл облысы бойынша департаментінің басшысы шетелдік автокөліктерді заңдастыру жұмыстарын және көрсетілетін мемлекеттік қызметтер барысын зерделеу мақсатында мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына барып жұмыс сапармен танысып қайтты. Заңдастыру ісі қалай жүргізіліп жатыр? Толығырақ алдағы бейнематериалда. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша шетелдік автокөліктерді заңдастыру іске асырылып жатыр. Осы тапсырма аясында Қазақстан Республикасы азаматтары арнайы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына өтермен жүгініп көліктерін заңдастыруда. Заңдастыру ережелері 2023 жылдың 1 шілдесіне дейін жүргізілетінін айтты. Осы жағдаймен танысу мақсатында мемлекеттік қызмет істері агенттігі Жамбыл облысы бойынша департаментінің басшысы жүріп жатқан жұмыстың сапасымен танысып зерделеп қайтты. Өздеріңіз білесіздер. Қазіргі уақытта президентіміздің жаңағы қолдауымен және де сол кісінің тапсырмасы бойынша шетелден алынған автокөліктерді заңдастыру мәселесі жаңағы жолға қойылған болатын, сол іске асып жатыр қазір. Сол заңдастыру мақсатында қазір мынау біздің азаматтарымыз көптеген өздерінің жаңағы өтініштерімен жүгініп жатыр. Мынау арнайы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына. Сондықтан осы жерге келіп, сол жағдайларды білу үшін жалпы қандай жағдай болып жатыр, халыққа қандай қолжетімді қызмет көрсетіліп жатыр ма, сапалы қызмет көрсетіліп жатыр ма, соны зерделеу үшін жалпы бүгін келіп мына қоғам белсенділері бар біздің департаменттің жаңағы бақылауында тұрған мәселе, сондықтан келіп зерделеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жамбыл облысы бойынша 208 автокөлік өтініш берген, алайда 3 автокөліктің құжаттары сәйкес келмеу себебінен өтініштері кері қайтарылған. Ал 205 автокөлік мемлекеттік номер алып үлгерген. Мамандардың айтуынша күніне 30-40 көлік шамасында заңдастырылады. Көліктерін заңдастыруға өтініш беріп жатқан халықтың қарасы қалың, сол себепті Меркі, Қордай аудандарына мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығын ашу ойда бар. Бүгін легализацияға өзіміздің мемлекеттік номерімізді алып жатырмыз, техпаспортымызды алып жатырмыз. Осымен автокөлігім 42 айына дейін алғам. Мемлекетімізге рахмет. Осы бір жеңілдік берген, легализация берген. Осы кеше Қырғызстанға бардым, бір күнде бітті, былай үлгеруге болатын еді. Негізі бір күнде барып учеттан снимать етіп, осы өзіміздің соңынан келіп номер техпаспорт алуға. Бүгін келдім, техпаспорт бір жарты сағаттың ішінде дайындап берді. Осы халыққа қызмет көрсету орталығы қызметкерлеріне рахмет. Мамандар шетелдік көліктерді заңдастыру қаржысы қазір тиімді болғанын айтады. Алайда бұл заңдастыру көлік нарығындағы бағаның шарықтап кетуіне себеп болғанын да айта кеткен жөн. Аялын Сасилова, Ерболат Жақаш, 77 News.